2014 жылда жаһанды тамсандырған фотосуреттер елордалықтардың назарына ұсынылды. Талай суретшінің атын әлемге танытқан World Press фото көрмесі екінші жыл қатарынан Орта Азиядағы экспозициясын Астанадан бастап отыр. Көрмеге 100 мың суреттің ішінен топ жарған 140 туынды қойылған. Шара халықаралық адам құқығын қорғау күніне орай ұйымдастырылған. Тілі жоқ, бірақ сөйлейді. Шаттық пен шарасыздықты шебер суреттейтін әрбір сәтті кадр үшін сағаттап сығалап отыратын қауымды фотограф дейміз. Осы қауым үшін World Press фото көрмесі Оскар іспетті. Көзін және өзін осы мамандыққа арнаған әрбір адам осы шыңға шығуды арман етеді. Айлы түнге тамсанған африкалық мигранттар бейнеленген туынды жыл сурет атанды. Марапаттау сәтінде автор Джон Стенмейер осы кадрды өмір бойы күткен мәлімдеген. Бір мезет таңдып отыратын суретші еңбегі сөзсіз ауыр. Көрермен үшін ол соғысқа да барады, тауға да шығады, теңіз тұңғиығына да түседі. Өкініштісі енді шынымен де біздің жігіттер жоқ. Өзім қарап жүремін, енді біздің ТМД елдерінің арасында мына Әзербайжаннан ғана қатысып жатқан жігіттерді көрдім. Ол ең жақыны бізге, Ресейден мысалы. Бірақ бізде де жалпы әлемге көрсететін мәселелер бар шығар деп ойлаймын, баршылық. Шынымен де көрменің 59 жылдық тарихында қазақстандықтардың еңбегі үздіктер қатарына еніп көрген емес. Жарысқа қатысқысы келген үміткер көрме сайтында тіркеліп, 12 суретке дейін жүктей алады. Ал көрменің бас кеңсесі Амстердам қаласында орналасқан. World Press фото бүгінде көрме шеңберінен шығып, адам құқығын қорғауға үлес қосатын пікір сайыс алаңына айналған. Адам құқығы толық сақталатын ел жоқ. Менің отаным Британияда да шешуін таппаған түйткілдер жетеді. Біз оны жоюға тырысудамыз. Сондықтан біздің елдер бірлесіп осы бағытта жұмыс жасауымыз керек. Өйткені әрбір адам өз құқығы қорғалғанын сезінуі тиіс. Көрме астаналықтар үшін 7 күн жұмыс істейді. Одан кейін экспозиция Алматыға жол тартпақ. Ғабит Бөкенбайұлы, Есенбек Әкімбай, ұлттық арна.